ассалаумағалейкум сіздерменен сишаріп тілінде қатарларменен слеуді үйренеміз қатарлы түрлер стринг түрі яғни алдына мысалдарымызда келтіріп өткенбіз Ямаса, соның ба менен жазылатұғын түр бұл екі түр дерлік бір бірінен парқ қылмайды бірдей түр енді бұлар дәслепті мәнсілерді қатарлы түрлер өзлері мәнсілері қос тырнақшаның арасына алып Қос тырнақшаның арасында берілген символдар ізбеігі болады баспаға шығаратын болсам енді қосу әмелі бұл жерде әз б деген қате жазып кетіптін с деген қосу әмелі бұларды қатарларды жалғау әмелі болып есептанады орндатып көруіміз мүмкінмен өзім мына жерде специально пробел қойыппын болмаса бұларды жалғағанда бір біріне жабысып қалады енді бұлар үстіндегі орланатығын методларды көрейік енді бұл ө, а объектінің ұзынлығын білмекші болсаңыз бұларды тап матриа массивер өткеніміздей ұзынлықты қайтаратын бұл жердегі ө, бұл қасиеті демек егер осы жазылғаннан кейін скобканы ашып бос параметрлі болмаса ішіне қандайда параметрді жазбай скобкасыз жазатын болсақ онда бұлар қасиеті болады демек бұл а қатарының ұзындығын береді қарап тұрсаңыз а қатары демек ә, міне деген бес әріпте тұрыпты неше символ болса сонша ұзындығын береді егер де бұл жерде бос пробель болса ол да символ болып есаптанады еш нәрсе көрінбеуі мүмкін жазғанда бірақ бұл символ болып есоптанады енді бұл а ны біз бір өлшемі массив деп қарасақ болады себебі бұлардың әрбір символына индекс арқылы мұражаат етуге болады яғни yani бұл а нулевой дегені одан кейін а бір екі үш төрт бесінші правил мәселен 5-ті қойсам мына жерде мен экранға шығарды жауапты бірақ правил көрінбейді бізге ал егер с қатарға 5-ті қойсақ онда бұл жерде бесінші қатар қатардың ақыры деген белгіні белдіреді ал алтыншысын қойсақ демек қателік пайда болды енді сол бір нәрсені түсініп алу керек әрбір қатарда бізге көрінбейтұғын ә... қатардың ақыры яғни нөл байтлық мына көрінісінде көрінісіндегі қатардың ақыры деген белгі болады бізге көрінбейді ол нөл терминатор деп о айтады демек ә, басқа да ә, методларынан пайдаланып көрсетеміз мәселен ис из... так қазір енді міне стрин точка null of empty. яғни бұннан кейін бұның ішіне қайсы қатар екенін көрсетеміз мысалға а қатарын көрсетеміз демек бұл жерде бұл нені шығарады яғни yani, бұл is null or empty деген метод статик метод болғаннан кейін міне класстың атынан кейін жазылады статик методлар класстың атынан кейін статик емес болатын болса онда бұл жерде сол объекттің өзі жазылады яғни бұл жерде параметр сипатында сол қатардың өзі болады сол қатар егер бос болатын болса аз шығады да. егер бос емес болса онда жалған шығады мына жерде бізде де палз деген сөз шығып жатырты демек біздердікі бос емес егер бос болса мынандай болса бос шығады демек еш тырау ақаттан бос демек бұл бос еш нәрсе көрсетпейді болмаса бұл бос емес обще обще жоқ ешзат көрсетіп тұрған жоқ пока бұл жерде міне қателік пайда болды демек а параметрін алып болмады яғни нул нул дегенде не болады da дегенде онда нол демек бұл жерде көріп тұрпсыз былай даазаланғанда нул деген мәнісді алмайды екен енді мысалға мына пробелді тұрған кезде жаңа көрдік егер бұны баспаға шығарсақ ешнәрсе көрінбейді бізге бір көрінетін символ емес бұндай жағдайда а қазір да а, а қатарын экранға шығарсақ ешнәрсе көрінбейді Но бірақ бұны бос па бос емес пе деп көрсек бұл жерде ә, бос емес яғни ол қатарда символ бар деп тұр енді ұсының екінші бір методы бар Яңи... Так, is null or white space деген бұл ө жауабын көреміз әзір міне рас яғни бұл жерде символдар болады печать етілмейтін символдар болса онда оны бос деп кете береді мін рас мәселен печать етілмейтін символдардан мысалы міне қатардың ақыры деген не, не, символ бар бос болып тұр дел ну символ бар болмаса таб табуляция бар міне көп пайдаланады егерде қандай да бір, бір белгі салсақ енді онда не, жалған болды яғни бұл ә, бос па ямаса ә, ешқандай сол жазу шықпай ма дегендегі сұрауымызға демек рас ямаса жалған деп қайтаратын екі метод және сондай логикалық мәніс қайтаратын методлардан бұл екі қатарды салыстыратығын компайер деген метод бар бұл жерде ұм, не а с қатарлары бар Менде, демек а с қатарларын екеуін салыстырсам не болады минус бір шығып жатырты яғни минус бір дегені мына жерде азір мен сіерге көрсетемін мысалға а деген болса демек бірінші символ менен бұл жердегі бірінші символдың кодын салыстырады қайсысының міне демек бірінші менен екіншіні салыстырғанда біріншінің кодынан екіншінің кодын айырғанда минустан шықса демек яғни екінші міне екінші параметрдегі қатардың сол коды үлкен болса онда минус бір шығады демек міне қазір біз дерде а дәслеп келеді одан кейін алфавит бойынша w одан кейін келеді яғни тәртіпленгенде бұның коды алдын бұның коды кейін яғни кодының мәнісі бойынша w үлкен болады сол үшін бұл жағдайда мину Естір. Егер де бұл жерде ден басқа харп болса мысалға <coughs> егер мына жаққа ді қойып ә, мына жаққа мысалы а ны жазсақ онда өм, плюс бір шығып тұрыпты <coughs> <coughs> де бірдей болып бастансаіе баста екеуі бірдей болды өм, одан кейін екінші символды баслайды бұл жерде көріп тұрған болсаңыз және минус бір яғни бірінші символдар тең болып қалса екінші символды салыстырады екінші символдар тең болып қалса үшінші символды салыстырады үшінші символ тең болып қалса төртінші символ төртінші символ теңса бесінші и так далее кете береді бәрін салыстырып көрсе де бірдей болып қалса бұл жағдайда нөл шығады егер қандай да бір символға парк берсе онда соған сәйкес шығады міне бір демек ә, мынау алдын тұру керек мынау кейін тұру керек мысалы алфавит бойынша тәртіплегенде себебі бір шықса онда алмастыруымыз керек орнын дегендей мысалларды қолдануымыз мүмкін та онан кейінгі кел... <coughs> қазір мен өшіріп сол жазып пайдаланып кете беремін сіздер паузаға қойып дәптерлеріңізге жазып алуыңыз мүмкін көріаыме одан кейін міне ә, а қатарын тауып бер методы яғни бұл не қылады қазір көреміз міне яғни yani, регистрларды үлкенге я кішіге тау бір талауы деген методларымыз Тауып бір болатын болса демек әммесін үлкенге өзгертеді егер ұсы қатарды мен екі ә, мәрте жазып екіншісіне ұсы а қатарды lower методын жазайын демек қарап тұрсаңыз мына жерде үлкен әріппен басталады демек енді орынлатып көрсек біріншісінде толығымен бәрі үлкен әріп екіншісінде толығымен бәрі ш әріпте жазылып жатыр яғни yani, бұл регистрлар толық жоғарғы регистрға бұл толығыменен барлық символдарды төменгі регистрға өткізеді демек <coughs> енді ә, кейінгі методларымызға өтеміз кейінгі методларымыз және бұл, бұл логикалық мәнісін қайтаратұғын методтан көреміз яғни yani, контайнс методы контайнес методы демек ө, бұл дегені рас ямаса жалған қайтаратығын метод өзінен ал ол қалай қайтарады а қатарда сондай ішіндегі бір үлес қатарды ізлейді мәселен ішінде ор деген сөз бар демек ор деген сөз бар бұның ішінде мін е ізлесе бар болса расты қайтарады Мен біріншінде біріншіісінде көріп тұрған болсаңыз егер о р д десем мысалғы о деген жоқ онда демек жалған яғни yani, сол а қатардан қандай да үлес қатарды бар жоқлығын анықтап беретұғын контайнс методы болып табылады енді бұл қалеген жерінен іздейді енді соның су, ұқсас ә, методлары бар старт <coughs> <coughs> демек бұл start with мына көрсетілген қатарбенен баслана ма егер сол қатармен басланса арас болмаса жалған мына жерде азір жалған қайтарып тұртты, нәтиже, бұдан, бұдан қайтып тұрған нәрсе жалған қайтарып тұртты шығарып көру егер мысалы ә, ә, өрсміне орныменен басланып тұрыпты демек бұл жағдайда рас демек бұл методымыз рас мәнісі қайтады себебі ақайтаан бұныменентажатыр енді бұның энд деп жазсақ энд энд старt eд болса қатарменен тамамланса арасы шығады азір бұл жалған қазір мен мына көріп ұ міне бірменен тәмамланып тұрыпты бірді бассам рас яғни д бір десе десем болады рас енді даvoм етеміз методларды көруде демек ә, ендігі методымыз ең ә, көп қолданатын мәселе инсерт инсерт методы демек осы а қатарға қандай да бір а қатардың позициясы нөл бір екі бастанады сол позицияны қоямыз мәселен мен е нөлді қоямын нөлден бастап hello деп рабелді қоямын мына бірін өшіріп тастайын нормально шығу үшін демек нөлінші позициядан а қатарның нөлінші позициясына мына қатарды қойып қояды сонда ә, а қатарында не шығып жатыр көр не қайтарады көреміз міне hello world <coughs> көріп отқан болсаңыз <coughs> hello world деген мәністі қайтарып тұр яғни бұл дегені мысалға бұны бірден қойып жіберсек онда бір біна, яғни мына біріншінің баслап қойып кетеді да ол кезде сәл үхі, біздердің мына мәнісіміз қолайсыздау болып қалады яғни айта жағым бұл жердегі үхі, қай жерден қоймақшы болсаңыз сол жерден бастап сол қатарды қосып қояды так одан кейінгі методымыз р uh ремо -huh. деген бар міне ремоб дегені өшіру яғни бұл жерде кемінде бір параметр көрсетілу керек мәселен мен нөл деп жазсам ә, сөйтіп аны бірінші баспаға шығарса аны баспаға шығарса көріп тұрсаңыз жоқ этыбар беріп жатқан болсаңыз міне міне аны шығарып жатырмын мен аның өзіні өзін өшіріп тастамаған а бұл жерде а-ны шығарып тұрған а баспақа шығып тұрды. Но бірақ а ны өшіріп қайтарып тұрды. соны бір екінші бір өзгерушіге біз меншіклеп алуымыз керек Мысалы, үшін астындағыларды қалдырып қойып едім яғни бізге қандай да бір жеріне өшіру керек болса мысалы, 4-шіден бастап өшіру керек болса демек 4-шіден ақырына дейін өшіреді Деймінау 0, 1, 2, 3 деген индекс қалды. Төртіншіден басылап өшірді. Ал, енді бізде ә, екіншіден басылап, <coughs> екі элемент өшелді дегені да, ол екінші позициядан басылап, яғни, на ек екі өшелді өшелді дегені болады да сонда. Не, вот. Демек, ремоп дегенім түсінікілі болды. Ондан кейінгі методымыз, replace деген метод бар енді бұл метод бұл алмастыру егерде біздің қатарымызда мысалы мына жерде мынаны бас әріппен жазып қойсам оны міне рл десем жерде оны алмастыру керек рлғ енді бұл жерде бұл мәнісі қайтармайды міне қате болып жатыр сол үшін өз алдына жазамыз бұны өз алдына жазып м негізі мәсін қайтару орылатып көреміз қайтармай тұрыпты мына жерде қате болған екен міне демек көріп тұрған болсаңыз мына негізінде өзі рл бас әріппен болса соны алмастырып тұрпты алдыңғыда қандай да бір қателік кеткен ендігі және бір метод бар trim деген яғни бұл бізде бір мысалы мынандай болып тұрса мына пробелдерді өшіреді яғни қазір бұл жерде бұл сол өшіріп қайтарады бұл енді алдыңғы алатында тек қана еөткізіп қайтарады қандай да бір өзгерушіге өзгестіріп алуымыз керек керек болса сол міне біріншісінде көрсеңіз сотұрысына шығады но алдында пробелдері жоқ екіншісінде алдында пробельдермен тұр <coughs> енді ә, мысалға бұл Hello World деген сөзді бір қатарға алып қояйық мұнан кейін қатарлар массиві соған со Су, а қатарды қатарлар массивіна аламыз әрқайсы сөзлерді бұл жерде енді сөздерді өз алдына айырып тұрған нәрсе е пробел болып тұрыпты сол бір пробел қоямын енді бұл жерге ажыратқыштар түр белгісі болуы мүмкін, ә, точкалы түр болуы мүмкін енді бұл жерде әзір мен айыратын нәрсе бұл жерде пробел деген символ енді соны баспада ақиқаттанам с деген нөліншісінде һәм s тің ә, ә, біріншісінде зір екі сөз боған ажыратса егер бұл дұрыс па міне тексеріп көреміз демек э, бұл әзір тек қана бір не болып тұрған болса бұл енді ә, массивіміздің элементлері қатардан тұратұғын массивті жараттық бұл жерде һәм олы а дан айырып алады элементлерін арқалы демек н l wo көріп тұрған болсаңыз міне с 1 дегенде бір сөз с 2 дегенде бір сөз егер а нөл дейтін болсақ онда онда ха шық болады егер с бір десек толығымен бірінші сөз демек сондай сөзлерді өз алдына ә, массивтің элементлері сипатында қарайтын болсақ міне сплит деген методпенен қолдансақ болады <coughs> енді бұл жерде бір қатарға қандай да бір нәрселерді жазып қою мүмкін да біртекілі мысалға Ә, бір фирмалардың атын жазып қою мүмкін е болмаса ә, бір футбол командалардың атларын жазып қою мүмкін сонда әрқайсысының өз алдына ә, бір массивке жазып қойсақ болады енді мына жерде ұзындығына қарасақ міне бір екі үш төрт бес одан кейін мына алты жеті сегіз тоғыз он он бір демек ұзындығы 11 бір бұның қазір а а массивінің ұзындығын мүмкін он 11 демек әдетте ә, 11 деген нөлден бастап онда бұл нөлден бастап онға ә, дейін нөлден бастап онға ә, дейін ә, 11 болады сонда ақырғысы д болып да ал бірақ бұл жерде именно он бірінші бар біз көрмейміз бұл қатардың ақыры егер де бұның түрін өзгертетін болсақ бұл стринг түрінде болатын болса мынандай қылып өзгертуге болады чар түрінде чар түріне символдар чар түріндегі массивке өзгертірсек оны жаңағ қатар түрінде болсақ демек қатар түрінде қандай да бір правельменен сөздерді ә, алған болсақ символ түрінде енді әрбірін аламыз мысалға ана ту чар aрей деген метод бар міне демек онда бұл а ә, символ деген ә, мына жерде і символ деп жазсақ міне символ қалиген мысалға нөлді алсақ онда символда міне ха болмаса міне сиклмен жазуымыз мүмкін мін по ейч сиклы бар ә, ол жерде ә, ne çar e, sal e, x deptir in bizler sil degenden dedik ne ve e, onun içine kırgızıp najerden x deyip, onda son üzbeyiz yazsa usparim, sos, söz üzbeyiz kelip so, söz üzbeyizliğe yazdı мәйлі мына жерде лайын алып тастасақ бір қатарда қолайлы болып оқуға болып шығады шыға, хелло ә, о онан кейін World дегені мына жердегісі өз алдына түспей қалған мәйлі оны мынандай қылып түсіріп қоямызж демек төмен қатарға түседі демек енді ә, қатарлар үстінде жүда көп жұмыстарды істеуге болады сәл уақытымыз созылып баратыр соның үшін мәйлі бір және бір ә, методты көрсетіп кетемін яғни бұл ә, мысалы бізде қазір а қатарымыз бар қатардың ішінде қандай да бір ә, үлес қатарды ажыратып алу міне а қатарынан үлес қатарды міне саб саб яғни үлес қатар қандай аламын мысалға мынау нөліншіден бастап бесеуі нөл қай дәсілеп позициясын көрсетеміз одан кейін неше си бл бесеу көрсек міне хelлoу деген сөзді алып тұр мына жерде енді мен мынаны әзір мынаны өшіріп тастайын себебі мынаның нәтижесі көрінгеннен қолайсыз болып жатырін хеллoу деген ал егерде бұны мәселен нөлінші емес бірінші позициядан десем бірінші позициядан десем міне eloу елеу и о ізінде прабелам бар себебі е прабел ал содан бесеу емес алтау десем бірінші позициядан бастап алт символы болса, міне yellow w болып яғни yani бұл қандай да бір үлес қатарларды ажыратып алу үшінен бірінші позициясы екінші сол позициядан бастап неше та бүгінше ә, сіздермен сол қатарлар ада ең тикарна көп қолданатын методларды үйрендік ә, қалған методларды ә, өз бетінше үйреніп аласыз деген үміттеміз хош сау болыңыз.